Бүгінен бастап мемлекеттік атаулы әлеметтік көмек тағайындау жұмыстары басталды. Енді ол жаңа ереше бойынша төленеді. Еңбекке жарамды болсаңыз, ұсынған жұмыстан бас тартпауыңыз қажет. Сонда ғана мемлекеттен көмек ала аласыз. Сонымен қатар учаскелік комиссия үйіңізге барып сараптама жасайды. Бұл да жаңа ереженің бір тармағы. Тағы қандай өзгеріс бар? Жалпы өңірдегі құжат қабылдау мен түсіндірме жұмыстары қалай жүргізілуде? Тілші тарқатады. Жұмыспен қамту орталығында таңнан бері ширатқа тұрған халықтың қарасы көп. Мамандар түсіндірме жұмыстарын жүргізіп жатыр. Тұрғындардың сауалы әр қилы. Бүгін олардың бір қатарына шахар басшысы жауап беріп, ережелерін тағы да бір түсіндіріп өтті. Қазір жанталасып асығатын да зат жоқ. Енді 25-ке дейін кесте бойынша құжаттарыңызды қабылдайды, сол жерге келіп. Бүгін түсініктеріңізді алыңыздар, ертең құжаттарыңызды тапсырыңыздар. Бірақ енді мен сұрап отырмын. 250 адамдай келді, оның екеуі ғана АСП-ға документ тапсырды. Екеуі деген бір күнге аз ғой. Сосын барып ертең қайтадан келіп құжат тапсыру, сосын қайтадан осындай түсінбестік болады. Сол себептен толық ән жерден сұрақтарыңызға жауап алыңыздар да келіп мен жерге жұдағаттап құжат тапсыру керек. Бүгінде Ақтөбе қаласы бойынша атаулы әлеметтік көмекке 238 адам жүгінген. Алайда жаңа механизмге байланысты аз қамтылған отбасылар ғана ала алады. Оның ішінде еңбекке қабілетті отбасы мүшесі бағдарламада қарастырылған белсенді жұмыстарға қатысуы қажет. Егер одан бас тартса, бұл көмектен қағылады. Дені сау адамдар, е күйеуі жаңағы айтқан күйеуін қараймыз, е тағы да бір нәрсе қараймыз деп, сондай сұрақтар көп туындайды да, жұмысқа барсын десе, жоқ жұмысқа бармайын дейді. Маған үкімет ақша берсін деп. Ондай көзқарастан арылу керек. Біз сол себептен міне қазір заңға жұмыспен қамтылу керек деген мәселені қосып отыр. Ал балдарыңыз мүгедек я тағы да басқадай мәселелер болатын болса, справкасын көрсетесіздер, сол бойынша выплата жасалады. Бітті. Екінші бір жаңашылдық ол 3 жасқа егер отбасындағы ең кенже бала 3 жасқа толса, әрине ол балалар да сол ата-аналар да жұмысқа бару, біз ұсынған жұмыстарға бару керек. Немесе қысқа оқыту курстарына барып оқып алу керек. Одан кейін тағы бір өзгеріс ол ең бастысы барлық отбасына кіретін табыстың барлығы есептелінеді. Тек есептелмейді, қандай сомалар атаулы әлеуметтік көмек есептелмейді, ай сайынғы берілетін. Екінші студент ақы дейміз, сол есептелмейді. Содан кейін жаңағы мүгедектігі бар балаларға төленетін төлем сол ғана есептелмейді. Сосын бұрыннан бері күміс алқа, алтын алқа алып отырған аналарымыз бар ғой, 16 000 теңге алатын, сол төлем есептелмейді. Бүгін түсіндірме жұмыстары мен құжат қабылдаратын арнайы белгіленген орындардың ішінде жұмыспен қамту орталығы ғана толы, қалған орындарда халық аз. Тегі А әрпінен басталған азаматтардың құжат қабылдауы басталды. Бұл жұмыстар 25 қаңтар күні аяқталады. Соңғы күні тегі Ф, Х, Ц, Ч, Ш, Ш, Э, Ю, Я әріптерінен басталғандар белгіленген арнайы орындарға келулері тиіс. Қала бойынша фамилиясы А әрпінен басталатын 140 отбасы бар. Бүгін олардың екеуі ғана тіркелді. Ішке келіп жатқан отбасылар мүшесі, бұл яғни бізде аз қамтылған отбасы, яғни толық емес отбасы, және де инвалид. Жаңағы мүгедектер келіп жатыр. Сондай ақ алимент жөнінде біз өте көп сұрақтар, кейбіреулері алиментке беру және бермеуге медиативный центрге барып жолыққандар жауап. Бүгін 100-ге жуық адам келді. Облыс әкімінің орынбасары Марат Тоғжанов қабылдау орындарының біріне барып жағдайды білді. Қаңтардың 25-ке дейін халықты жұмыспен қамту орталығынан бөлек халықтық кеңсе мен Алматы және Астана ауданының әкімдігінде құжат қабылданады. Гүлнара Жолжанова, Жанат Исағиев, Ақтөбе телеарнасы.